саламатсыздар ма құрметті оқырмандар құрметті студенттер бүгін біз сіздермен соңғы дәрсімізді бастайтын боламыз осы дәріспен өзіміздің осы оқып жатқан курсымызды аяқтайтын боламыз яғни жаңа және жаңа замандағы еуропа және америка елдерінің тарихы осы соңғы тақырыппен біз осы курсымызды аяқтаймыз тақырыбымыз халықаралық қатынастар және бірінші дүниежүзілік соғыс деп аталады осы дәрістің барысында төмендегідей мәселелерді біз сізбен талқылайтын боламыз бірінші мәселе халықаралық қатынастардың веналық жүйесі екінші сұрағымыз шығыс мәселесі және ондағы қайшылықтар үшінші он тоғызыншы ғасырдың аяғы жиырмасыншы ғасырдың басындағы халықаралық қатынастардың ерекшелігі төртінші бірінші дүниежүзілік соғыстың себептері және жүру барысы және бесінші соғыстың қорытындысы және зардаптары деп аталады сонымен он тоғызыншы ғасырдың он тоғызыншы ғасырда жалпы халықаралық қатынастар қандай деңгейде болды біз жекелеген елдердің тарихын айтқан кезеңде біз көп мәселелерді халықаралық қатынастарға қатысты бірқатар сұрақтарды талқыладық халықаралық қатынастардың веналық жүйесі осы қалыптасты 19 тоғызыншы ғасырдың басында бұл әрине мынау наполеондық соғыстардан кейін қалыптасқан жүйе болып есептеледі ол жүйенің мақсаты осы соғыстардан кейінгі жалпы әлемді соның ішінде мына еуропа құрлығындағы халықаралық қатынастарды қайта реттеу күштердің ара салмағын соны ә, реттеу болып табылады осы веналық жүйенің мақсаты енді бұл тарихнамада бұл жүйенің жалпы өмір сүру уақыты мерзімі жөнінде ә, бірнеше пікірлердің бар екендігін айтуға болады енді мына жерде біз слайдта беріп отырмыз кейбір пікірлер бойынша 1853 жылы аяқталды дейді тіпті кейбір пікірлер бойынша бойынша осы мың сегіз жүз жылдардағы мына еуропа елдерінде болған революциялардың нәтижесінде буржуазия революциялардың нәтижесінде осы веналық жүйе түпкілікті күйреді деген де пікірлер айтылады ал кейбір пікірлер бойынша осы бірінші дүнік соғыс басталғанға дейін осы веналық жүйе сақталды жұмыс жасады деген ойлар да айтылады қалай болғанда да бұл веналық жүйемен үлкен мәселелер реттелді мына күштердің еуропалық күштердің ара салмағы соның тепе теңдігін сақтау жалпы сол ә, вена конгресінің барысында қабылданған құжаттармен реттелді осының барлығы ресей англия австрия пруссия сол кезеңдегі мынау жетекші франция осы веналық жүйеде осы жүйенің барысында жетекші рөл атқарды сол ұйымдастыру соның барысында құрылған ашылған конференциялар солардың жұмысында осы мемлекеттер жетекші рөл одан қалды еуропалық проблемаларды бірігіп шешу жаңағы жоғарыда айтып отған конгрестеріміздің барлығы сол мәселелерге алды. және осы кезеңнен бастап жалпы еуропада ә, мына легитимизм деп де отырмыз яғни заңдық ә, барлығы заң тұрғысынан болу соны заңды сақтау мәселесі көтеріліп күнделікті ә, үйреншікті қалыпқа дәстүрге айнала бастады ә, жалпы халықаралық құқықтың нормалары соның жүйесі қалыптаса бастады сондықтан да осы веналық жүйе белгілі дәрежеде осы принциптердің дамуына осы құндылықтардың ә, сақталып әбден қоғам өміріне адам өміріне ә, енуіне ә, үлкен рөл атқарды деп айтуға болады енді осы веналық жүйедегі үлкен мәселе болған бұл жалпы осы он тоғызыншы ғасырдың басынан әлемдік деңгейде оның ішінде мына европалық деңгейде үлкен өткір тұрған аймақтардың бірі осы шығыс ә, мәселесі болды жалпы шығыс аймағы болды соның ішінде мынау Ә, балқан ә, аймағы балқан түбегі деп отырмыз осы халықаралық қатынастардың негізгі ә, орталықтардың проблемаларының бірі болды енді шығыс мәселесі неге байланысты дейтін болсақ бұл енді осман империясының әлсіреуімен еуропалық державалардың оның еліктерін бөліске салуға деген ұмтылушылығы міне шығыс мәселесі осымен сипатталады міне соның аясында осы халықаралық қатынастар қарқынды жүргізілді Ә, міне осы кезеңде мынау ә, шығыс мәселесі бұл енді сол ә, осман империясының қол астында болған халықтардың мынау балқан жарталанындағы халықтардың халықтардың ұлт азаттық күресі соның өршуі ә, жалпы балқан мәселесінің өткір тұруы ә, міне сол балқанға қатысты жетекші еуропалық елдердің өзінің саяси мүдделерін жүзеге асыруы солардың арасындағы күрес осы шығыс мәселесінің басты ә, жаңағы ә, нысаны болып табылды жалпы ә, шығыс мәселесіне қатысты осы еуропалық мемлекеттердің бәсекелестігі қалай жүрді мысалы қандай ә, саясат жүргізді мысалға айталық ресейді алатын болсақ ә, ресей енді осы англия австрияның мынау балқан түбегіндегі саясатын солардың ұмтылысын тежеуге тырысты ә, сол үшін жаңағы бірнеше соғыстарға түсті ә, оның ішінде мына түркиямен соғыс ә, мың сегіз жүз жиырма ол соғыста енді әрине ә, ресей үлкен жетістіктерге о... жетті жетті деп айтуға болады адренополь бітіммен аяқталған ә, міне сол адренополь бітіммен аяқталған соғыста ресей қара теңіздің шығыс шығишаға, жағалауын иеленіп сонда өзінің по, әскери бекіністерін салып әскери теңіз күштерін ұстауға мүмкіндік алды бірақ кейінгі уақытта әлемдегі жа... еуропадағы сол күштердің ара салмағы өзгеріске ұшырап мың сегіз жылы ресей өзінің саяси мүдделерін сақтау үшін тағы да соғысқа түсуге мәжбүр болды бұны тарихта шығыс соғыс, соғысы немесе қырым соғысы деп аталады Бұл бұл соғыста да ресей ресейге қарсы мына ұлыбритания франция түркия сардиния корольдігі осы елдер қарсы тұрып сол осы соғыс кейін жаңа париж бітіммен аяқталып ресей сол бітім бойынша осы балқан балқандағы жалпы қара теңіздегі өзінің ықпалынан айырылған болатын оған біз енді ресейдің тарихын айтқанда да оны ә, жаңағы толарға айтқанбыз яғни ресейге қара теңізде әскери теңіз күштерін ұстауға жалпы осындай әскери порттарын әскери бекіністерін салуға тыйым салған болатын енді он тоғызыншы ғасырдың аяғы жиырмасыншы ғасырдың басындағы халықаралық қатынастардың ерекшелігі қалай болды дейтін болсақ қандай сипатта жүрді енді бұл кезеңде әрине осы ә, біз алдыңғы жекелеген мемлекеттерді айтқанда айтқанбыз осы кезеңде жалпы еуропадағы халықаралық қайшылықтарды шиеленісе бастады ә, еуропадағы мемлекеттердің саяси мүдделері шиеленісіп солар бір бірімен бәсекеге түсті жалпы оның оны басты себебі енді ол әлемді бөліске салу мәселесіне байланысты отарларды иелену жаңа жерлерді иелену жаңа мына тауарларды өткізу үшін нарықтарды иелену міне осылардың барлығы ә, осы жетекші капиталистік дамып жатқан елдердің жаңағы мүдделеріне қайшы келіп солу олар өздерінің позицияларын жоғалтқысы келген жоқ экономикалық және әскери жағынан осы кезеңде дамыған мемлекеттердің тобы бірте бірте айқындала бастады олар жаңағы сондай бір топқа әскери саяси одақтарға бірігу деген тенденциялар осы кезеңде қалыптасты міне сол халықаралық қатынастардың бас сипаттарының бірі осы әскери саяси блоктардың құрылуы болатын енді міне сіздерге слайдта беріп отырмыз осы он тоғызыншы ғасырдың аяғы жиырмасыншы ғасырдың басында қандай әскери саяси блоктар құрылды бұл енді мың сегіз жүз сексен жылғы үштік одақты айтуымыз керек яғни құрамына германия италия австрия венгрия мемлекеттері кірген одақ болатын олардың мақсаты әрине осы ә, еуропадағы жетекші мынау ә, ресей англияға қарсы ұлыбритания дейміз францияға қарсы ә, соларға қарсы әрекет жасады және солардың Еуропадағы позицияларын әлсірету талқандау тіпті кейбір жағдайда міне осындай мақсат қойылды ал енді оған қарама қарсы осы он тоғызыншы ғасырдың аяғынан бастап антанта дейді антанта деген әскери блок құрыла бастады оның енді алғышарттары мынау мың сегіз жүз жылғы сіз біз слайдта беріп отырмыз орыс француз одағынан басталды одан нақты құрылған уақыты мың тоғыз жылғы мынау ағылшын француз келісімімен байланысты болды міне сол жүрек жарды келісім деп аталады ол енді осы ағылшын тілінде антанта деген мағынада айтылады бұл келісім міне сол антанта одағы осы ары қарай дамытылып кейін 1907 тоғыз жылы оған мынау ағылшын орыс келісімінің нәтижесінде кейін осы «Антанты» одағы үштік үш антантыға айналды міне сөйтіп осы «Антантыға» бұл қандай мемлекет кірді дейтін болсақ бұл ұлыбритания ресей және франция болды міне сол мың тоғыз жүз жетінші жылғы мынау ағылшын орыс келісімі бойынша негізінде мынау иран мәселесі реттелген болатын сол иранды бөлшектеу мәселесі реттелген болатын міне сөйтіп келісімге келіп бұл сол мың тоғыз жүз жиырмасыншы ғасырдың басында көріп отырғанымыздай екі бір біріне қарама қарсы тұрып отырған бәсекелес әскери саяси блок құрылған еді енді осылар бірте бірте 20-шы ғасы 19-шы ғасырдың 20 аяғы 20-шы ғасырдың басындағы мемлекет жалып, қалқыралық деңгейдегі қайшылықтардың шиеленісуі ушығуы шекелеген жаң Европалық мемлекеттерінің арасында бәсекелестік отарға ә, таласу жаңа жерлерді еліктерді иемденуге деген ұмтылыс не осылардың барлығы кейін өзіміз білетін бірінші ә, дүниежүзілік соғыстың себептері болатын бірінші дүниежүзілік соғыс 1914 жылы басталды жақсы білесіздер енді оның себептері қалай дейтін болсақ жаңа айтып отқан мынау капиталистік елдердің экономикалық дамуының біркелкі болмауы енді еуропаның өзінде жаңағы осы батыс еуропалық елдер жетекші рөл атқарды қалған елдер енді даму жағынан әскери күш қуат жағынан артта қалды әлемдік ықпал ету аймақтарын жаңаы айтып отқан отарларды бөлісу ә, нарықтарды бөлісу үшін күрес міне осылардың барлығы соғыс қалып келді ә, жалпы еуропалық мемлекеттердің арасындағы мәселелер Ә, еуропаның өзінде де даулы осы ә, тек еуропада емес басқа әлемнің түкпір түкпірінде осындай ә, еуропалық жаңа жетекші державалардың арасында даулы аймақтар туындап осы уақытқа дейін қалыптасқан болатын соның ішінде мынау ә, жаңағы балқан жаңа, біз айтып отқан жаңа шығыс мәселесінің негізгі нысаны болған одан кейін мынау элзас пен кезіндегі мынау франк прус соғысы кезіндегі ә, жаңағы франциядан тартып алынған аймақтар германия мен отарлық ә, еліктер міне осындай негізгі негізгі себептер осы бірінші дүниеік соғыстың туындауына алып келді енді мына соғысушы тараптардың мақсатын айтатын болсақ мына жерде біз слайдта беріп отырмыз нақты енді жеке жеке тоқталатын болсақ мынау германия бұл енді англия мен францияның басты қарсыласы болып соны талқандауды көздеді англия да сол германияны талқандауды көздеді соның жаңағы отарлық өзінің мына еуропадағы өзінің позицияларын сақтауды ә, тырысты франция, франция болатын болса басты мақсаты мына өзінің өте сондай бай мынау көмірге бай түсті рудаға бай осы жалпы стратегиялық аймақ болып табылатын элза және лт аймақтарын қайтаруды көкседі ресей болса осы балқандағы позициясын күшейтуді одан әрі тереңдетуді көздеді енді мынау австрия венгрия болатын болса керісінше ресейдің территорияларына көз салды ол осы балқандағы үстемдігін жоюға жоюды жолды ө, ойлады жоспарлады Ә, түркияға келетін болсақ бұл кезеңде әлсіреп жатқан енді түркия дегенмен де өзінің жаңа одақтастарының көмегімен осы ресейдің мынау территорияларын алуды жоспарлады италияға байланысты бұл италияның жағдайы өте қызық болып есептеледі енді басында біз үштік одаққа кіргенмен енді соғыс басталғаннан кейін бұл италия сол әм, ә, сол әліптің артын бағып қай жақтан қай жақта жаңа соғысқа түсіп түсеміз деп сондай екі жақпен де саудаласып ақыры осы антанта жағында соғысқа түсіп ә, соғысқа жаңағы осы бірінші соғысқа кіріседі ақш та ә, бұл соңына дейін күтті бірінші соғысын соғыстың қарай он жетінші жылы ғана соғысқа түсті ә, онда да өзінің жаңағы ә, саяси мүдделеріне байланысты осы соғысқа түсуге шешім қабылдады енді соғыстың барысында әрине жаңа біз айтып отқан ә, күштердің ара салмағы өзгеріске ұшырады ә, айтатын болса, жаңа антанта жағында кімдер соғыс дейтін болсақ соғыстың барысында жаңа мемлекеттер антанта жағында соғысқа түсіп мынау ә, германия австро венгрияға қарсы түркияға қарсы соғыс жариялап отырды мысалға жаңа айтып отқан англия ресей франциядан басқа ақшты айттық он жетінші жылы соғысқа түскен италияны айтып отырмыз мың тоғыз жүз он бесіншіжылы соғысқа түседі антанта жағында румыния мысалға осы балқан елдерінің ішінде екіге жарылды балқан елдерін балқан мемлекеттері балқан халықтары он алтыншы жылы соғысқа түсті бельгияны айтып отырмыз енді германияның соққысына ұшыраған бірінші бірінші жылы ал енді мынау ә, үштік одақ кейін төрттік одаққа айналғанын айтуымыз керек соғыстың барысында оған енді Италия кеткеннен кейін орнына түркия келді германия австро венгрия бар және балқан елдерінің ішінде мына болгария осы төрттік одақтың жағында соғысқа түскен болатын 1915 жылы міне осының барысында соғыстың жүру барысы енді сіздерге жақсы мәлім оған біз көп тоқталмаймыз соғыстың енді зардаптары сипат қалай болды дейтін болсақ сол қанаушылық сондай империалистік соғыстар соғыс болды көбісі сол империалистік, ә, сонда жаңа жерлерді жаулап алу сы әсіресе мына еуропалық дамыған мемлекеттер жетекші державалар осындай пиғылда осындай жоспарда соғысқа түсті соғысты бастады жалпы соғыс отын тұтандырды деп айтуға болады енді мына соғыстың ауқымы мен зардаптары деген мәселені айтқымыз келіп отыр біз ұзақтығын көріп отырсыз ол ең ұзақ сол ә, жаңағы сс соғыс ұзаққа созылды осы төрт жыл үш айға созыды дп айту болады немесе мың бес жүз төрт күн отыз сегіз мемлекет қатысты деп отырмыз он төрт мемлекеттің территориясында жүрді соғыс қимылдары мынау соғысқа тартылған халықты айтып отырмыз сол соғыс болған жерлердегі халықтарды қосқанда барлық шамамен беріп отырмыз есептер мысалға одан кейін мына соғысқа мобилизация енді әлі күнге дейін сол әртүрлі ә, цифрлар айтылады жетпіс төрт миллион адам деп отырмыз соғыстың кезінде мобилизацияға ұшыраған соғысқа алынғандар өлгендер шамамен он миллион дейді жараланғандар он сегіз миллион адам осы түрлі жарақаттар алып мүгедек болып осындай тағдырларына үлкен із қалдырды енді соғыс қорытындысын айтуға болады соғыста енді бұдан бұған дейін ешбір болмаған соғыс тактикалары қолданылды қару жарақтар қолданылды қазіргі мынау көпшілік қару жарақтар қазіргі кезеңде қолданылатын жетекші дамыған елдерде қолданылатын әскери қару жарақтардың барлығы сол кезеңнен бастап қолданысқа кірген болатын енді танк дейміз ба химиялық қару одан қорғану дейміз ба мысалға мәселелері ә, мынау ә, жаңағы ауыр соғыс қарулардың мынау ә, неше түрлі түрлері сол уақытта танкке қарсы жеке жеке жаңағы әскер түрлеріне қарсы мысалға ұшақ дейміз ба сосын мынау подводный лод дейміз яғни сүңгур суасты кемелер те жаңағы сондай торпедалық катерлер сол кезеңнен бастап қолданыла бастады міне жеке жеке әскери түрлер қалыптасты. авиация мысалы авиацияның өзі бірнеше түрге бөлінді мысалға енді химиялық әскер ә, әуе шабуылына қарсы ә, әскер түрлері қалыптасты міне осылардың барлығы сол кезеңдегі мынау ә, ғылым мен техниканың дамыған жетістіктері болатын соның ә, нәтижесі болатын міне осы тактика да өзгерді осы кезеңде сол позиционный позициялық соғыстар дейді окоптық тактика дейді міне осындай кең таралды ә, енді соғыстың аяқталуы 1918 жылы ә, 11 қарашада сол кампен орманында ә, француз маршалы сол генералы форштың вагонында қол қойылған болатын атақты кампен келісімі жасалды ол бойынша енді германия толық тізе оған барлық жаң контрибуция салып әскерін шектеу ә, жаңа мынау отарлық еліктерінің барлығы қайтарылды тартып алынды жаң, қару жарақтың жасауға жаңа түрлерін иеленуге барлығына тиім салынды қару жарақтардың бәрі жаңағы тартіленіп алынды осы ә, германияда мысалға міне одан да басқа шектеулер қойылды кейін енді нақты осы ә, германияны осы соғыстан кейінгі жағдайды реттеу бұл енді версел вашингтон ә, жүйесі бойынша ә, біз оны келесі курстарда айтатын боламыз ә, сол реттелді енді мың тоғыз маусымда осы версл бітіміне қол қойылып ә, жаңағы айтып отқан мәселелер ң... жаңа кезеңде жаңа жағдайда қара қарастырылып осы әлем осы версл вашингтон жүйесі бойынша реттелді міне құрметті студенттер осымен біз мына дәрісімізді аяқтаймыз жалпы курсымызды аяқтаймыз келесі кездескенше қош сау саламатта болыңыздар